Сәлем, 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 қарғалар. Сәлем, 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 қарғалар. Жақсы, тамаша, керемет. Жақсы, тамаша. Қалың қалай, Мире? Қалың қалай? Керемет. Қалың қалай? Жақсы. Қалың қалай, Миралия? Ал енді біз ойыншықтарды қайталайық. Повторим. Ойыншықтар, иә? Ойыншықтар. Бұл не? Сұраққа жауап береміз. Бұл не? Машине. Машине, дұрыс, бұл машине. Бұл не? Текше, бұл текше, дұрыс, Лев. Бұл не? Доп. Доп. Бұл не? Аю, немесе қонжық, иә? Бұл не? Асық. Асық, дұрыс. Не артық, балалар? Не артық? Алма. Алма артық, дұрыс. Неге алма артық? Жеміс, иә? Дұрыс. А басқалар ойыншықтар. Дұрыс, келесі. Мынау не артық? Банан артық. Қазір Банан. көреміз, иә, балалар, қараңдар. Жоқ. Қызанақ. Келесі, ары қарай. Не артық? Алмұрт артық. Кел мында, Жанеля, кел мында. Дұрыс, жақсы, өте жақсы. Ал енді ағашта не өседі? Амелия, кел мында. Алмұрт ағашта өсе ме? И алмұрт ағашқа. Иә? Матвей, келесі. Матвей, яблоко қалай қазақша болады? Яблоко тезірек. Алма. Алма. Алма, жақсы. Кәне. Қой, нажимай на. Мхм. Алма ағашқа қойдық, иә? Лиза, кел мында. Мхм. Апельсин ағашта өседі, Мерали. Мынау не? Ой, какая. Мынау қияр. Басқалар тыныш. Қияр қайда өседі? Қияр қайда өседі? Бақшада. Бақшада. Скажи, қияр бақшада өседі. Кім біледі? Бұл не? Алмұрт, Жанеля. Бұл алмұрт. Алмұрт қайда өседі? Қайда өседі? Ағашта. Алмұрт ағашта өседі. Ағашта өседі. Амелия? Өседі. Өседі. Жақсы. Келесі, Жанеля. Остался, да? Это лучок. Мгм. Пияз, жақсы. Пияз. Пияз. Бақшада. Пиццаны дайындаймыз. Пиццаны біз қазақша айтамыз. Бұл не, иә? Банан. Алма. Мгм. Жақсы. Бұл не? Айталаймыз. Бұл картоп. Бұл картоп. Бұл ащы бұрыш. Бұл Бұл пияз. Бұл пияз. Бұл қияр. Бұл қияр. Бұл қызанақ. Бұл қызанақ. Бұл сәбіз. Бұл сәбіз. Бұл бұрыш. Бұл бұрыш. Бұл орам жапырақ. Жақсы, қыздарды тексерейік. Не? Алма. Алмұрт. Бұл не? Ұлдар. Тыныш. Бұл банан. Бұл ая. Қайтала. Ая жүзім жейді. Қайтала. Повтори. Али қияр жейді. Картоп. Кімге бересің картопты? Мгм. Аяға, иә? Ая. Картоп жейді. Ай. Мгм. Жақсы. Қазір кім? Лиза, кел мында. Лизада қызыл алма жоқ. Айта ғой. Қайтала. Менде. Аха. Аха. Жоқ. Менде қызыл алма жоқ. Жанеля? Жоқ. Кім көмектеседі? Сары. Жоқ, жақсы. Бүгінгі осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Сау.